павлодар мұнай химия зауытындағы жоспарлы жөнде жұмыстар кестеге сәйкес жүріп жатыр науқан аяқталған соң қасып орын өндірісі қуаттылығына толық көшеді павлодарлық зауыт бірінші жартыжылдықта шамамен 2 миллион 772 жүз жетпіс екі өндеді 790 мың бензин 947 жүз қырық мың тоннадан астам дизель шығарды ал авиаотын тоқсан жеті мың тонна көлемінде өндірілді қазір ағымдық жөндеу шараларына 1600-ден астам маман жұмылдырылған зауыт қайта іске қосылған соң өндірістік режим қалыпқа келеді кейін тәулігіне шамамен бес тонна дизель шамамен 6 тонна бензин және мың тонна шамасында әуе керосин өндіріледі яғни тұрақты өндірістік қуаттылығына көшеді ішкі нарықта мұнай өнімдердің маусымдық тапшылығы болмайды зауыт басшылығы осылай деп отыр